Биыл дүниежүзілік энергетикалық компаниялардың дәстүрлі пікір алаңына айналған КазЭнерджи Еуразиялық форумының 10-шы мерейтойлық жиыны өтеді. Қауымдастық басшыларының айтуынша, онда жаңа энергетика көкжиектері бағдарға алынып, ынтымақтастықтың жаңа кезеңі басталмақ. Басқосуға қазірдің өзінде бірнеше халықаралық беделді компаниялар мен қауымдастықтар өкілдері келетіндерін мәлімдеп үлгерді. Шарада баламалы жаңғырмалы энергия көздері сынды инновациялық жобаларға басымдық берілмек. Отандық өнім ретінде Ерейментаудың жел паркі мен Қазатомпром күн электр станциясында бірегей жобаларды ұсыну көзделіп отыр. Сондай Energy for Us инновациялық энергетика тақырыбында көрмеге қатысушылар арасында байқау өткізілмек. Айта кетсек, форум ағымдағы жылдың 29-шы қыркүйегі мен 1-ші қазан аралығында Астанада өтеді. КазЭнерджи қауымдастығында қазір 82-ден астам компания бар. Соның ішінде ірі бүкіл әлемге танымалы компанияларға шақырып, соларға мына көрмедегі орындарды ұсынып, олар енді өздері шетелден басқа технологиялар, инновациялар алып келетін шығар деп планда отыр.